пайла. Қош келдің құдай қосқан құдаларым. Төрімде не десең де құбаламын. Бір жүріп бірге тұрып қызықтайық. Өмірдің енді келген нұр алабын. Ал ендеше тойшылғауым, жаңа келген құдалардың жолдары ашық болсын. Әрі пәле жаладан аман болсын деген ақ көңіл ақ ниетпен арқан кердік. Кәдеңізді беріңіз. Бей, шіркін дешіш, қошеметтеніңіз құдаларымызға, кәделеріңізді беріңіздер деп отырмыз. Әйде! Бәрекелді, олай болса осы құдалығымыз қылар қандай берік болсын, мың жылдық болсын деп, барша халықтың қошеметімен құдаларымызды той төріне шығарып саламыз. Адамдарымызға гөл бетсін. Құдаларға шашу! Құдалар қош келсіздер! Айды! Сіздер алқалы жұрт қалайық, әзетпенен амандасып алайық. Бүгін міне Астана қаласында, Есілдің жағасында, жадырасып жарасатын, жамырасып тарасатын, қызығы күннен күнге жырланатын, келмегендер қызықтан, құрғалатын, тамаша бір той басталды. Тойларыңыз құтты болсын ағайын. Осы кезде сіздер шапалақ соғып қошеметтеп отырасыздар. Тойға келдіңіздер ғой дегенменде. Ал ендеше тойшылғауым, бүгін міне біздің ұлағат пен Айнаш қызымызды атып жатырмыз. Қызымыздың өмірі болашақта кәмпиттей тәтті болсын, теңгедей сыңғырлап, бай қуатты өмір сүрсін деген ниетпенен той иелерінің атынан шашудан қабыл алыңыздар. Шашу шашты халыққа. Ендеше тойшылғауым, міне бүгін біздің жұмада бүгін барлық халықаралық әйелдер күні, сондықтан өз атымнан әйелдер қауым мерекесімен құттықта қоямын. Ер азаматтардың атынан да сіздерді төл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Олай болса тойшылғауым, біз қарайық бағым әрі құтым деп, жетпегенін жіберейік бүтін деп, жаңа елге жаңа күйеу баланың тұрған шығар жүрегі делпілдеп. Әлемге той деп бүгін жар саламыз. Сонау қарауыл елінен келген мадияр күйеу балаларыңызды қошеметпен қарсы аламыз. Күйеу келе жатыр ағайын. Қошеметтеріңізбен ардақты ағайын. Күйеу деген атқа жеттім бүгін жамылып. Өмірлік жар болар ақ қуымды сағынып. Бүгін міне халайық үш жұртымның бірісің. Келіп тұрам еліңе қуанышта табылып. Текті елден қыз алсам жүрегіммен мақтанам. Келіп не қонғандай бақпенен бақмаған. Қолды қойып кеудеме сәлем бердім ағайын. Қабылдасаң ұлыңдай күйеу болып жарайын. Бәрекелді, алдарыңызға шығып, сескенбей амандасып тұрған біздің мадиярға қошеметтеріңіз осы ма? Ал мадияр жан, келе ғой мына жерге. Ауылымызға тұз емес құстырап келіп отырсың, е? Біз саған өзіміздің ерке сұлу қызымызды оңайшылықпен көрсетпейміз. Сыңнап көреміз, сыңнан сүрінбей өтсең көрсетеміз. Сүрініп қалсаң, біз де ойланып қаламыз дегендей. Дайынсың ба? Дайын болсаң, міне біздің күйеу баламыз жомарт екен, құрғол келмеген, өзінің болашақ енесі Гүлнар ханымға деген бір шоқ гүлі бар екен, табыстауыңызға рұқсат. Танисыз ба ол кісіні? Танисыз ба ол кісіні деймін? Танисыз ғой, онда сол жағыңызға қараңыз жай ғана. Хорошо. Ауыстыруыңызға болады, әрине, әрине. Енді жаймен ғана сол жағыңызға қарасаңыз, қай жерде тұр дейсіз ба? Мен танымаймын ғой кісіні. Әнді тұрмай. Табыстауыңызға рұқсат. Бәрекелді. Мадияр, осы кісі ма? Осы кісі, е? Бәрекелді. Ал ендеше тойшылғауым, жаңаған айтып кеттім, ауылымызға тұз емес қыстырап келіп отырған күйеу баламызды сынап көреміз деп. Олай болса, ана тұрған қайнатаңызға
күйеу бала емес, сүйеу бала болам деген ниетпенен аяғыңыздың астына еленген теріден бөстек тастағанда сіз бір қадам жасайсыз. Ал сіз күйеу балаңыз үшін қошемет көрсетесіз. Қарекелді. Қол соғып қошеметтеп отырсаңыздар. Қайненеңіздің ең жақсы көретін күйеу баласы болам деген ниетпенен тағы да бір қадам жасаңыз. Өзің біліп тұрсың ғой. Шырақ екен өз. Осы ауылда сізді көргенде уық мойындарын созып елең етіп отырған бажалар мен мінезі жарасқан бажа болам деген ниетпен аттайсыз, ал сіздің бар бажаларыңыз сізге қошемет көрсетеді екен. Кеттік ау? Бар ма бажалар? Дауыстарыңыз естілмейді ғой. Бажа десем әйел адамның дауысы шыққан ес. Осы ауылдың абыройын асқақтатып жүрген алтындай жеңгелердің тілі алғыш күйеу баласы болам деген ниетпенен тағы да бір қадам жасай ғой. Мына жүгіріп жүрген балдай тәтті балдыздардың жақсы көретін жезесі болам деген ниетпенен тағы да бір қадам атты. Бәрекелді. Шаршадың ба? Шаршама тұрс. Біздің айнаштың маңдайына біткен жұлдызы болам деген ниетпенен тағы да бір қадам атты. Бәрекелді. Осы әулеттің пайғамбардай сонау төріне шығарар, сыйлы да құрметті күйеу баласы болам деген ниетпенен нық бір қадам жасай ғой. Бәрекелді. Міне қарап тұрғанда күйеу баларыңыз жетірет қадам жасап, жетірет ант беріп қойғанын өзі де байқамай қалды. Олай болса, біздің Мадиярға деген қошеметтеріңіз болсын. Келіңіз ортаға. Ал Мадияржан, міне сыңнан сүрінбей өттің. Келе ғой ортаға. Біз өзі қазақ халқы салт-дәстүрге бай халықпыз. Соның бірі біздің Мадиярдың қалтасы қызымызды көтере ме екен, жоқ па екен. Ортаға Айнаштың сұлу да сымбатты жеңгелері суырылып шығып бізде қалта қарау рәсімін бастайды. Қайдасыздар жеңгелер? Бағана мен барам, мен шығам деп жаттыңыздар ғой ар жақта. Қайда жеңгелері, қайда? Айнаштың жеңгелері. Келіңіз, Гауһар, ұялмаңыз. Келе беріңіз ортаға. Бізде қалта қарау рәсімі болайын деп жатыр. Ал енді 8-ші марттарыңызбен қалта қарау рәсімі деймін де. Қалтаңызда тұрды ғой. Қалтада не бар, соның бәрін алады бізде жеңгелер. Ал кеттік. Қалтасының бәрін тігіп тастаған ба? Келді, жаңа шығар алмап едік, енді тоқтат алмадық қой. Көңілдеріңіз тоқ па? Сұлу қызымыз Айнашымызды көрсетеміз ба, жоқ па? Көрсетеміз. Көрсетеміз. Әрине көрсетесіз, ананың бәрін алып алғаннан кейін. Рахмет сіздерге, үлкен рахмет. Жеңгелерге бір қошемет көрсетіп қойыңыздар. Ал ендеше тойшылғауым, ізетті қыз із көрсетпей кетпеген. Дұрыс болмас, ел алдынан өтпеген. Алдарыңызға шыққанда берек тұрар сызылып деп, бүгінгі тойдың сәні, көркі, біздің сұлу да сымбатты ерке қызымыз, ауылымыздың еркесі Айнаш келе жатыр. Олай болса, қошеметпен Айнаш аруымызды қарсы алайық. Арулар мың бұралып билегенде, дүйім жұрт шат көңілді күйген еме, той көркі қызықшылық көрінісі қуаныштан не жетер билегенге. Әуелеткен әсем сазы әніңізге, той жұғысты болсын деп бәріңізге. Сұлулар буындары сан иіліп, әкелсін осы тойдың сәнін сізге. Барады ауылым көшіп қызы жа
достарыңыз қайда қайда, қошеметтеріңіз айнаш кел. Шабалақ, не деген қошемет нау? Бәрекелді, қол ұстасқан қос ғашыққа дүйім жұрттың атынан тағы да бір қошемет болсын. Ал ендеше тойшылғым, модерна жерге тұрыңыз. Екі жастың істеген істері де ақ, жолдары да ақ болсын деген ниетпенен, мен жастарға ақтағымнан ауыз тегізіп жатқанда, сіздер құтты болсынан қол соғып отырыңыздар. Тойшылғауым, осындай дүйім жұртты жинап, дүбірлетіп той жасатып жатқан сезім құрғыр емес пе? Онда шай, олай болса, екі жастың сезімі мынау балдай тәтті болсын деген ниетпенен, мен балдан ауыз тигізейін, ал сіздер куә болып қол соғып қошеметтеп отырыңыздар. Ширақ деп қолға жармасып жатыр. Бәрекелді. Олай болса ардақтағайын міне, жастардың көтерген шаңырақтары биік, керегелері кең, босағалары тең болсын деп, барша халықтың қошеметімен жастарды той төріне шығарып саламыз. Той, той қаласын ағайын. Рұқсат етіңіздер? Айнаштыра тұрыңыз. Біздің қазақтың жоралғысын ұмытып жатыр екеміз, барша халықтың көзінше, міне біздің айнаш сұлуымызға осы кезде сырға салу рәсімін бастасақ деп тұрмыз. Олай болса, құдалардың әулетіне жеңгелері келіп, біздің сұлу да сымбатты қызымыздың сырғасын салса дейміз. Келіңіздер. Мадиярдың жеңгелері ортаға келіңіздер. Арнайы міне сәукелесі бар сандықшаға дайындау алып келген екен. Ал ендеше сұлу қыз, сырғаға берік болыңыз. Тағылған сізге сырғаны бақыттың белгісі деп біліңіз деп, біздің сұлу да сымбатты айнашымыздың сырғасы құтты болсын деп, құдалардың әулетіне келіндеріңіз құтты болсын дейміз. Тойларыңыз тойғаласын, тек қана тойда осы екі жастың бақытына, қуанышына ғана жиналыңыздар. Сырғаңыз құтты болсын. Бәрекелді. Алла, тойшылғауым, тойларыңыз тойғаласын. Олай болса, рұқсат болса, жастарды сіздердің қошеметтеріңізбен той төріне шығарып салайық. Қошемет деп көріңіздер, жастарымызды хан төріне шығарып салайық ағай.